Айбек ағайымызды шақырайық. Қызуғанды жігіт ортаға келіңіз. Айбекке су бергім кеп тұр. Үйткені көзі қызарып кеткен. Давлениеңіз көтерілген сияқты маған. Yeah? Ал, енді суыңызды ішіп алыңыз, асықпай отырыңыз. Енді қазір басқа тақырып. Сізге келген керемет үміткер қызымыз келген еді, әкеніз. Аха. Ал, көңіліңіз қалай, бәрі жақсы ма, дұрыс па? Жоқ, дұрыс емес, асылғаным ішінен. Дұрыс емес па? Кішкене ауырып қой, басым. Басыңыз ауырып тұр, көрініп тұр, иә. Бірақ үміткеріңіз келіп тұр, сұлуғыз. Аяулымды ортаға шақырайық. Шақырайық. Иә? Аяулым, келе қойыңыз. Қош келдіңіз студияға. Өте өмірде одан да сұлу қыз екенсіз. Сізді эфиріңізді көрдім. Сіздің махаббат хикаяларыңыз өте қызықты екен. Үш, екі жыл, иә? Қателеспесем. Үш жылда, иә? Іздеп келді Айбекті. Ал енді Айбек, аяулымды көргеннен кейін енді көңіл күйіңіз дұрысталады деп ойлаймын. Ясилхан, айтсам енді былай, сол кездескелі күннен бастап күнде кездесірік. Бүгінде кездестік, кеше де кездестік. Енді бір өзімнің бір ойларымда басқа, көңілімде басқа деп айттым, бұл қыз келген кезде сондай жағдайда болғаннан кейін келіп, өмірімде де бір өзгерістер болып отыр деп айтсам болады. Және де өзінің ақылдылығымен, көп сөйлемейтінігімен, бір кішкене болса да менің өзім көзқарасым, білмеймін, ағалары, әпкелері қандай болса да жақсы тәрбиелеген қыз екен, менің көзіме солай көрінді. Жақсы. Ал қолдайық, аяулымды қолдайық. Рахмет. Ал кездескендегі видеоларың бар ғой, иә? Иә, бар, бар. Көрейік онда, иә? Знаешь, я всегда верил в наше безоблачное будущее. Ты нежный и чувственный ангел, которым я навечно благословлен. Твой свет указывал мне путь даже в самый темный час. Я знал, что ты рядом. И сейчас, смотря в твои глаза, я понимаю, что вся эта жизнь для меня ничто, если в ней нет тебя. А ведь до встречи с тобой я никогда и не думала, что чужой человек может стать таким родным. Наверное, я не верила и в любовь, но ты изменил мой мир. Ты открыл для меня целую вселенную. Мой милый, для меня огромное счастье просто быть рядом. И дышать с тобой одним воздухом. Керемет, бір кәдімгідей, бір тәттілердің бір жарнамалары болады ғой, бір махаббатқа теңеген. Өте керемет, Асилхан, мен өзім мынандай адамда, қанша қызуғанды, қанша не болсам да, именно махаббатқа келген кезде кішкене слабыламын да, кәдімге беріліп кетемін. Егер бәрі ұнап, көңілімнен шығып атса, өзім сондай бір ауыр ұстап аламын да, өзім әлем басқа қылып, сол жағынан да кішкене бір көңіл бөліп дегендей. Білмеймін енді, айтып отыр ғой, көгілдір экраннан анасы көреді екен. Басында да айтты, мінезі бар жігіт, мінезді мысы бар жігіт екен. Енді қатты бір зияндар тимей ма деген бір ойды айтыпты. Маған ол қыз айтып қалды, кеше де екеуміз сөйлестік. WhatsApp желісінде сөйлестік. Сіздің мінезіңіз ғана мені ойландырады, а былай қалған бәрі жақсы дегендей. Бірақ енді айтып отырмын, мінезім ұнамай жатыр ма, қай жерім ұнамай жатыр? Бір іс-қимылдарым, сөйлеген сөзім ұнамай жатыр ма десем, бір көңілімнен шыққаны бәрі жақсы, болашақта бәрі жақсы деген нәрсе дүние көремін деп көңілімді орнына түсірді. Өзінен сұрай кетейік. Рахмет. Видеоларға қарасақ, бұрыннан танитын бір-бірлеріңді бетінен бет ұстап қойып еркелетіп жіберіпсіз. Өте сүйкімді көрінеді. Неге еркелетіп жіберсең, ана әдемі қызды, Асилхан. Әдемі қыз, иә? Шынымен де әдемі. Бағана бағдарламаның алдында енді маған енді макияж, прическа жасап жатқан кезде Айбекті коридордан көріп қалдым да, ой, Айбек қалың қалай, құттықтаймын, саған сондай сұлу үміткер қыз келіпті дедім. Иә, өте әдемі деді. Өз өзін ұстай алмады, шындығын айтты, ұнататынын сізді, өте қуаныштымын. Иә, қандай жағдайлар болып жатты, кездесуде не туралы сөйлестіңдер? Асилханым айтып отырмын, бұл қыз көп сөйлей бермейді, тек қана сұрақ жауап дегендей.
Енді сол жауап берсін енді өз айбек қоя тұрыңыз енді. Көріп тұрым сіз толқып тұрғаныңызға. Кеше кездестік, бәрі жақсы, бәрі ойдағыдай. Көңілімнен шығып жатыр. Алдағы уақытта бәрі жақсы болады деп. Ұнап жатыр ма? Ашылып жатыр ма? Ашылып жатыр. Ашылып жатыр ма? Не тақырыпта сөйлесесіздер? Не талқылайсыздар? Қай жағынады? Қай жағы дегенде өзіміздің арамыздағы болашақта сол бәрі жақсы болса. Көз қарасы ұнап жатыр. Иә, ұнап жатыр. Ал қатысушыларға сұрақ. Жұп бола ма екен, бір-біріне жараса ма екен, сіздердің ойларыңыз. Ал, онда сөзді Мариямға берейік. Алданып қалдыңыз, е? Маған берем ау деп. А жоқ. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Иә, расында да өте әдемі қыз екен. Кеше мен алыста отырдым ғой, енді бүгін жақыннан көріп отырмын. Жалпы, былай сыртқы қарайтын болсақ, жарасып тұр әдемі. Бірақ просто мен Әсер ханым бір түсінбейтін нәрсе. Видеода көріп отыр қой жаңа қостасу деген нәрселер сияқты. Просто жұп па деп ойлап қалам да, сондай жұпсыңдар ма деген сұрақ қойғым келіп тұр. Болашақта боламыз, Алла қаласа. Просто ертең Айбек мындай мәселе ғой, қазір әдемі жарасып тұрсыңдар, иә, визуально күшті болып тұрсыңдар, бірақ ертең бірдеме келіспей екі жаққа кетіп қалып атса, қыздың тағдыры не болады деген сияқты. Қыздың тағдыры, мен жауап беріп кетейінші Асел ханым, бұл жаққа деген сен кәдімгідей бір біраз жерге апарып тастадың ғой уже. Жұп емес, сразу апарып тастадың да сен апаратын жерге. Таныстық алаңы, Мариям, ұмытпаңдар, қай жерде отырсыңдар сендер, таныстық алаңында отырсыңдар, дұрыс па? Танысып көреміз, өзің де жұп болдың. Мен әлі өзім жұп болмадым, бұл бағдарламада отырып әліші, бірақ болашақта Алла қаласа, екімізде ара қатынасы жақсы болса, ең біріншіден бүгін бұйыртса Алла қаласа үйіме барамын, анаммен сөйлесемін. Егер анама ұнады деп жатса, бәрі жақсы, былай өзімнің әңгімелерімді қалай сөйлескенімді айтып жатсам, анама егер ұнап жатса бар, Алла қаласа мен бәрін тездетемін, өйткені уақыт аз қалды. Сол үшін қол ұстасу деген ол, кім ұстамады, ұстаған адам, сенде бірақ айтпай қойын, біраз адамдан қол ұстан деп. Бірақ адамның өзі көңілі, көңілі, мен өзім бар ғой, мен біраз адамның қолынан ұстап, бетін әжеге видео түсіріп, Айбек шығарған жоқпын ғой? Жоқ, ота тұрған не бар, мен көңілім қалап тұр, ол қызда қалап тұр, қолынан ұстадым. Басында, иә, қыздық не, ұят бола алмай ма, халықтың алдында видеоға түсіреміз, қолымызды мұрш ұстамай ақ қоямыз дейді. Мен ұстағым келіп тұрдым, Мариям, сол үшін ұстадым қолынан. Ол ұстаған қолға өзім жауап беремін. Жарайды. Ботаның ойын естігім келіп тұр, сіз Айбек екеуің жақын араласасыз, дос құрбы ретінде, иә? Жұп бола ма екен Бота? Бір-біріне жараса ма, жараспай ма? Күлмеші. Не болды? Болат, не болды сізге? Не күлдің? Бәрі дұрыс па? Болат, не болды? Не себепті күліп отырсыз? Айтсайшы. Бізге де айтыңызшы. Айбектің ара қатынасы күлкілі болып отыр ма? Жоқ, Айбектің пікірі күлкілі болып отыр ма? Жоқ, оған қатысы жоқ. Бота просто күлімге кетті. Айбектерге қатысы жоқ. Жоқ, не қатысты енді? Не күлдіңіз? Сонша қызарып күліп отырсыз. Бірге күлейік те бәріміз енді. Жоқ, Ботаға сөз берген кезде просто эмоциясы не қызарып кетті, ұялып, соған неттім болды, басқа артық ой жоқ. Ботаның бетінде тональный крем тұр ғой, қалай көріп тұрсыз қызарған? Қасында тұрмын ғой, жақындап тұрмын ғой, көріп тұрмын. Ұялып қалды да, кішкене аяқ асты сөз бергенге, кішкене қобалжып қалды, соған көріп кішкене неткен ғой, күлген ғой. Жарайды, ортадағы отырған адамдарды сыйлай білейік, иә. Ал Бота, айта қойыңыз. Қош келдіңіз. Өте сұлу болып тұрсыз. Сырт көзден қарап қазір мен Біржанға айтып жатырмын да, екеуі сырт көзге прям бір-біріне жарасып тұр да, және бір-біріне ұқсастық байқап тұрмын. Сондықтан мен неге күлген енді айтып кетейін сіздерге. Өйткені микрофон беріп мен Айбек ортаға шыққанда сөйлесем, онда бір ой қалыптасып қалады да, Бота бір қызғанып жатыр деп ше. Бота бір қызғанып жатыр или сондай бір ой қалыптасып қалды, халықтан маған көп жазады. Иә, Әсел ханым, ондай бар. Мен де жүрегім. Жоқ, неге ол, не себепті ол? Білмеймін, бір сөйлеп, бір пікірімді білдіріп қалсам, сондай бір ойлар кетіп қалады. Сондықтан мен тағы да айтам, бүткіл халықтың көзінше, біздің қатысушылардың көзінше, Айбек нақты келіп отыр. Тек қана бақыт тілеймін мен. Тек қана бақытты болып кесін, бақытқа лайықты адамдар. Халықтың олай ойлайтыны не себеп болды? Мен білмеймін. Сіздің ойыңызша? Алдында ортаға екеуі шыққан кезде, мен бір жылап кішкене өзімнің ойымды, пікірімді айтқан болатынмын, иә. Ол тарапты ажырасқан адамдар, ажыраспаған адамдар деп. Сол кезде маған халықтың көп айтады, ажыраспаған қыз келді міне. Сондықтан сен қызғанып жатырсың. Ол жас қыз сенен деген маған көп деген пікірлер келді. Жоқ, сіз қызғанатындай не себеп?
Қандай себеп болды? Менде ешқандай себеп жоқ, бірақ сөйтіп ойлайды. Не білмеймін, сөйтіп алады, сөйтіп ойлайды адамдар. Мүмкін мен бір пікір білдіріп қалсам, мүмкін сол кездегі менің бір жиналып келген эмоцияларым сол уақытта шыққан кезде сөйтіп адамдардың көз қарасына сөйтіп қалыптасады. Бірақ мен айтқым келеді, ешқандай қызғаныш жоқ, ешқандай сезім жоқ мен тарапынан. Тек қана мен тілейтінім бақыт қана, бақытты болсын, бақытқа лайық адамдар деп айтқым келеді. Тезірек үйленіп кетсе, мен қуанамын абырат. Нұр үстіне нұр болады деп ойлаймын. Аялым, сіз кішкене қобалжып отырған сияқтысыз. Бұл әңгіме ұнамай отыр ғой демес сізге. Үйреніп қалдық қой. Үйреніп қалдық. Дегенмен ұнамай тұр. Иә. Yeah. Неге? Жоқ, күліп жібердіңіз да соңында. Басында аяғыңызбен бір нәрсе бар ма деп ойлайсыз ба? Бірнеңке әйел адам деген негізі өзі сезеді ғой ішінен. Өткен әйел адамды алдау мүмкін емес. Мүмкін сіз бірдеңе сезетін шығарсыз. Өткен нәрсені қазбалаудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Өте ақылды жауап маған ұнаптыр. Жарайды, онда Гүлмира ханым бүгін осы біздің бағдарламамыздың жұлдызы болдыңыз ғой. Нет, өте керемет қыз, сабырлы, сондай. Мен ойлаймын, жаңағы Айбекке осындай қыз баласы керек. Өткен Айбек кішкене не ғой? Жаман адам десейші. Жоқ, жаман емес. Просто сен кішкене резкісің да, андай. Былай, қызу, қызуқанды. Қызуқанды. Бірақ мен Айбекті жаман адам деп айта алмаймын. Айта бер, айта бер. Жақсы ер азамат, мен ойлаймын, екеулерің уже Айбекте айтып отыр ғой, егер бүгін анаммен сөйлесемін, жаңағы бәрі жақсы болса, мен өз қадамдарымды бастаймын деп. Өте жақсы не, жаңағы ойың түзу екен, көрініп тұр. Енді қыз баласына сұрақ қойғым келіп тұр, жаңа ата-анасының, үй ішінің, туысқандарының жаңағы Айбекке деген көз қарасын білгім келіп отыр да, өйткені білесіз, Айбектің кішкене қызуғанды екен осы жерде. Бәрімізге айтады ғой, ертең сіздердің будущий енелерің көріп отыр, болашақ жарларың көріп отыр, сендер өздеріңді ұстай алмайсыңдар деп. Бірақ біз қыз баласы ретінде өзімізді жақсы ұстаймыз, а бірақ ол өзін ұстай алмай қалатын кездері болады да, соған көз қарасыңыз үйдегі адамдардың. Сосын Айбекке де қоятын сұрағым, анам мен бүгін сөйлесем, егер ұнап жатса, қадамдарымды бастаймын деп жатырсыз ғой, а егер анаңызға ұнамай қалса не істейсіз? Мені біріншіден айтып кетемін, сендер, сен анда қойып отырған сұрағыңыз бір ұсқынсыз болып отыр мен үшін. Мені бұл өмірге әкелген анам біріншіден. Мәпелеп өсірген, тәрбиелеген анам. Аналар мынада қарсы болып қалады ғой. Жоқ, мен сенің айт, сен сұрағыңа жауап берейін да енді. Сен анда санда сөйле. Ұсқынсыз деп айтасың, мен түсінбеймін. Барлығымыздың анамыз бар. Мен де барып үміткер келсе, ата-әжеммен сөйлесем, олардың ойларын білем. Егер жоқ десе, мен де ол кісілерге қарсы шыға алмаймын. Мен сол жағынан сізден сұрақ қойып жатырмын. Соны біліп тұрып, оған ашуланудың қажеті жоқ. Енді просто жауабыңызды айтсаңыз, өз ойыңызды. Сұрақ қой бұл. Сұрағыңа жауабыңды өзің тауып ал. Не деген, неге сен маған кесерсіп отырсың сонша? Мен саған не істедім, айтшы? Ештеңе? Онда не? Құрдас қоя салшы болды. Онда дұрыстап қарым қатынаста болайық, Айбек. Дұрыс сұрақтарын қойсаң, әдемі сұрақтарын. Мен дұрыс сұрақ қойып отырмын. Өйткені жо, маған саған маңызды ма? Айта бересің, сен маңызды ма деп жатырмын. Егер анаң қарсы болып қалса, егер бір нәрсе болып қалса, бірақ сен ол қызды қатты жүрегіңмен жақсы көріп қалсаң, қандай сен басқа қандай қосымша нелерді таңдайсың? Сондай жағдай болатса, алла қаласа, болашақта сол кезде көре жатармыз, Гүлмира. Өзіңше болмай қойшы, Айбек, короче. Сенің жауабың мені вообще қызықтырып та тұрған жоқ. Енді қоймай ақ қойшы. Аялы. Гүлмира сізге сұрақ қойды ғой. Ер азамат сізге ұнай ма? Қызды сыйлауды білмейді. Оны уақыт көрсетеді деп ойлаймын. Жоқ, қазір Гүлмираның сұрағы есіңізде ма? Иә, ата-анам. Ата-анаңызды, ағаларыңызды білдірді. Қарсылық білдірді. Содан кейін өздерінің рұқсаттарын берді. Өзің көресің енді. Тұрмыс құратын сенсің, біз емес. Тұратын сен өзің. Қаттырақ сөйлейсіз бе, кешірім. Тұратын өзіңсің деді. Өзіңнің таңдауың деді. Өзің біл деді ғой. Иә. Басында бірақ қарсылық білдірді. Содан кейін айттым ғой жақсы жақтарын. Қандай жақсы жақтарын айттыңыз? Эфирде ашушаң болғанмен өмірде барлығы жақсы. Мінезі жақсы. Маған бұлай қатты сөйлемейді. А сөйлесе сіз не істерсіз? Сөйлесе білмеймін. Көреміз. Жақсы, Венера? Қорқпа, сөйлемеймін.
Аяулым, қош келдіңіз. Алдында да Айбекеге айтқан болатын, аяулым расында да өте әдемі қыз. Тез арада бұйырса, барлығы жақсы болып жатса, сіз дайынсыз ба дегенде, Айбекеге барлығы уақыт еншісін де көре жатармын, үйдегілермен сөйлесіп көрем деген болатын. Және де Айбекеге да жаңа рекламада да екеуміз ұрсып қалған болатынбыз, сөзге келіп айтам да, үміткер келмесе Айбекеге өзі тыныш отырады, тимесең тиме дегендеш, бірақ үміткер келген кезде өзі үшін емес, біреу үшін пікірталасқа кіріп кетеді, и кім жаман, Айбек жаман ең соңында. Айбек қызуғанды, көзі қызарды дегендеш, соған өзімде жаным ашып жаңа айтып отырмында, айтпай қойыңызшы, жақтамайықты қойыңызшы, өзі керек болса айтатын дүниесін айтады, ер бала ғой құрсын деп Айбекеге екеумізде сөзге келіп қалған болатынбыз. Болашақта барлығы жақсы болып жатса, расында да Айбек 10 адамның оны қыз әдемі деп отыр. Ішкі дүниесін білмейміз, бірақ сырт көзге өте әдемі және ішкі дүниесі тура сай келеді деген сенімдемін, болашақта барлығы жақсы болып жатса. Бірақ Айбекеге енді ақылымды тыңдауыңызды сұраймын қазір. Әр қайсымыз, әр қатысушы осы жерде отырғаннан кейін, ортаға орналасқаннан кейін әр бір қойған сұрақ болсын, сауал болсын, жауап беру міндетті деп ойлаймын. Қаншалықты іште бірдеме болса да. Бірақ мүлде басқа картина көріп отырмыз да, Гумиға келген кезде, ол расында да сондай сұрақ қойып отыр, болашақты не істейсіз дегенде, бір адамдар бар ғой, жоқ, до конца барам дейтіндей, өзгертуге тырысам деп, а сіз көре жатарсың дегенің бір міндет сияқты болып қалды, өзіңізден мойындаңызшы, сол себепті мойындамайсыз ба? Жоқ, енді... Болашақта көремін Гуми, алдымала не айтам, бір алам болмады ол. Бәрімізге де сондай сұрақ қояды ғой, қызды қанша уақыт алып кетуге дайынсыз, үйленуге дайынсыз ба, мынауыңыз бар ма дегенде, бәріміз болжамдап жауап беріп отырмыз, себебі сіз біздің осы үйдің шаңырақтың баласы болғаннан кейін қалай өрбейді ары қатынас дегенде. Сол себепті мен Гүлмираға жақтасып жатқан жоқпын, жай ғана өзім сырт көзге қалай қабылдадым, соны айтып отырмын. Бірақ бұйырса сенем 9-шы той әбден сіздердікі болуы мүмкін дегендей. Сол себепті өткізіп алмаңыз. Амин. Не упускайте дегенім ғой сол. Бақытты болыңыз. Иә. Рахмет. Қуақты жағымды сұрақтар әдемі. Бекболат, Бекболат сұрағыңыз бар ма? Жоқ, мен сұрағым жоқ. Әрқашан да Айбек ағаны қолдап жүрмін. Әдемі қыз. И керемет жүріп шығады бұйыртса. Сәттілік. Жарайды. Ал, Айбек. Бәрі жақсы болып отыр екен. Жарнама кезінде де былай бір сырт көзбен қарап отырсам. Дереу екеу барып анау скамейканың алдында екеу әңгіме дүкен соғып отыр. Соған қарағанда бәрі жақсы деп ойлаймыз. Таныстық жалғаса ма, жалғаспай ма? Оның шешімін қазір айта кетсеңіз. Таныстық жалғасады? Әрине жалғасады десеңіз, Айбек. Болды онда. Шығарып салайық онда аялымды.